Қасақпыраттық арна өз жұмысын жалғастыра тефертізгенде мен Жанар Мендегерей армысыздар. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан Ибрахим Раиси мен ирандықтарды төл мерекесі Ислам революциясы күнімен құттықтап жедел хат жолдады. Бүгінде Иран саяси тұғыры берік экономикасы тұрақты дамыған халықаралық қауымдастықтың беделді мүшесі. Ұлт бірлігі мен ынтымағын ту еткен мемлекетіңіз сіздің басшылығыңызбен алдағы уақытта да игі мақсат мұраттарға жете беруіне тілектеспін. Иран біздің Каспий аймағындағы маңызды серіктесіміздің бірі. Осыған орай дәстүрлі достық пен мазмұнды саяси диалогқа негізделген ынтымақтастығымыз өзара тиімді сауда-экономикалық және мәдени гуманитарлық ынтымақтастығымызды нығайтуға берік арқау бола беретініне кәміл сенемін деп жазылған жедел хатта. 11 ақпан ғылымдағы әйелдер мен қыздардың халықаралық күні. Бұл күн әйелдер мен қыздарымыздың ғылым мен техника саласындағы мүмкіндіктерін дамытуға қолдау көрсетудің маңызын еске салады. Бұл туралы Қазақстан президентінің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның төрағасы Аида Балаева әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Аида Балаеваның айтуынша, ғылымға қызығатын қыздар үшін үлгі алатын тұлғалардың болуы маңызды. Комиссия төрағасы жақында биолог, белгілі ғалым Закария вакцинация саласының дамуына үлес қосқан әйелдердің әлемдік рейтингіне енгенін, оның жетекшілігімен бір топ ғалым 2020 жылы отандық Казвак вакцинасын әзірлеген атап өткен. Сондай Аида Балаева белгілі ғалымдар Нағима Айтқожина мен Патшайым Тәжібаева сияқты тұлғалармен мақтанатынымызды айтқан. Қазақстандық ғылым жаңа кезеңге аяқ басып отыр. Мемлекет басшысы бұл бағыттың маңыздылығына ерекше мән беруде. Осы саладағы атқарылып жатқан жұмыстар айтарлықтай нәтиже көрсететін ғалымдардың жаңа қауымдастығының қалыптасуына ықпал етті. Дегенмен бұл күндері ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарға қатысатын әйелдердің үлесі шамамен 54% құрайды. Бұл 10 мыңнан астам адам. Алайда олардың есімдері мен жетістіктерінен көпшілігі бейхабар. Сондықтан оны жазбам арқылы шаңызды ғылымдағы әйелдерді қолдауға және олардың есімдері мен жетістіктерін көбірек насихаттауға шақырамын. Ғылымдағы әйелдер мен қыздардың халықаралық күнін 2015 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясы бекіткен. Қазақстанда ғылым әлемін әрлеген әйелдердің қарасы қалың. Мысалы, PhD дәрежесі бар қыз келіншектердің саны ер азаматтарға қарағанда 10%-ға артық. Бақыт Топтаеваның сюжетін көрейік. Назарбаев университетіндегі ғылыми зертханада аса маңызды зерттеу жүріп жатыр. Дамира Қанаева бастаған ғалымдар тобы маймыл шешегін анықтаудың тиімді тәсілін осында сынайды. Ол үшін ғалым арнайы биосенсор әзірлеп жатқанын айтады. Жаман айтпай жақсы жоқ. Қауіпті вирус елге келсе, сақадай сай дайын болуымыз керек дейді Дамира. Осынау күрделі ғылыми зерттеуге қыздар да атсалысып жүр. Сол себептен болар еліміздегі ғылыми ортада гендерлік мәселенің жоғына сенімді. Биология саласында Қазақстанда көбірек әйел азаматтар, ал дүние жүзінде өйтіп бөлінбейді. Мысалы алатын болсақ, менің бұрынғы профессорым PhD докторантурада оқыған кезде ол ер адам, ер кісі. Сондықтан оны бөлуге болмайтын сияқты. Кім көбірек, өйткені әйел азаматтар одан кейін декретке шығады, одан кейін қайтып келеді жұмысқа, көбірек болғаны жақсы деп ойлаймын. Елімізде ғылымға ден қойған қыз келіншек қарасы қалың, тіпті PhD дәрежесі бар әйел саны ер азаматтарға қарағанда 10%-ға артық. Болашақ бағдарламасы бойынша магистратура тәмамдап, тағылымдамадан өткендердің 55%-ы нәзік жандылар. Экономика ғылымдарының кандидаты Қазақстандағы Техновумен қауымдастығының төрағасы Әзиза Шөжеева осындай дерек келтіреді. То есть по количеству ғылыми дәрежесі бар қыз келіншек санына қарасақ бәрі де жақсы сияқты. Алайда университет жоғары оқу орындарының ректорлары мен ғылыми орталық басшылары қатарынан сирек көрінеді. Яғни ғылыми ортадағы әйел басшының саны аз. Міне осы жерде гендерлік аражіктің қаншалықты алшақ екенін байқаймыз. Сондықтан ғылымдағы әйел бейнесін мейлінше көбірек насихаттауымыз қажет. Ректор әйелдердің саны артса деп тілейміз. Әйткенмен соңғы жылдары бұл бағытта жақсы үрдіс қалыптаса бастады.
бірақ жоғарғы оқу орындарын басқарып отырғандардың 30%-на әлі жете қоймады. Ұлттық статистика ұсынған соңғы мәліметке сүйенсек, 2000 жылдан бері елде жоғары оқу орындарының саны өскені байқалады. Алайда көш басындағы әйелдер үлесі 2022 жылға дейін сол деңгейде. Қазақстанда 2 жыл бұрын ректор лауазымында 94 ер азамат пен 25 әйел болған екен. Демократия мен ғылым көшіндегі үлесі 1/3 бөлігіне де жетпейді. Әзиза Шүжеевінің айтуынша, бұның бірден-бір себебі академиялық ортада қалыптасқан дәстүрде жатыр. Яғни осыған дейін ғалымдар ізбасар шәкірт ретінде ерлерді таңдап тәрбиелеп лауазымға ұсынып келген. Айта кетейік, бұл Қазақстанда ғана емес, күллі дүние жүзінде қалыптасқан үрдіс. Сол себепті гендерлік теңсіздікті жою жолында түрлі халықаралық конвенция мен құжаттар қабылданған. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы осы нормалардың іске асуын қадағалайды. In terms of self-awareness, мәселені мойындап шешу үшін парламент қажетті шараны тұрақты түрде іске асырып келеді. Біріккен ұлттар ұйымында Қазақстанда тұрақты даму жолындағы түйткілді ашық айтып, гендерлік мәселені шешпек ниетте. Осы ретте біз үкіметке ратификацияланған конвенцияны іске асырудың техникалық жолдарын көрсетіп көмектесеміз. Нәтижесінде орталық басқару жүйесінде де жергілікті басқаруда да бірқатар қадам жасалған. Халықаралық стандарттарға сай болу үшін заң жүзінде де, оқу-ағарту ісінде де, саяси шешімдерде де жақсы нәтиже 1901 жылдан бері тек 64 ғалым әйел Нобель сыйлығына қол жеткізген. Академиялық ортадағы гендерлік теңсіздікті осыған қарабақ бағамдай беріңіз. Дегенмен әйел ғалымдарды жетінші қыздарға үлгі ете білсек, кім білсін, Нобель сыйлығы иегерлерінің қатарында Дамира Қанаева сынды қазақ арулары да ілінер. Бақтоптаева Ерлан Наурызбаев, 24 кезет. Қазақстандық жас ғалым Аяулым Рахматулина мұнай-газ өнеркәсібіне арналған сорғы қондырғының жаңа конструкциясын зерттеп, тәжірибелік нұсқасын жасап шықты. Тыңғылықты механикалық есептеулер негізінде жасалған жоба металл мен электр энергиясын үнемдейді. Аяулым Рахматулинаның ғылым жолына келуі де қызық. Ғалымның өнер табысымен танысып, таңдаған мамандығы жайлы сұхбаттасып қайтқан тілшіміздің сюжетіне кезек берейік. Мұнай-газ өнеркәсібіндегі қазіргі қолданыстағы сорғы қондырғылардың кемшілігі көп, дейді жас ғалым. Құрылымдағы артық металдар механизмді қиындатып, электр энергиясын шығындайды. Ұжым жас ғалымдардың конкурстық жобасына тербелетін станок жасаудың жаңа үлгісін ұсынып, грант жеңіп алады. Аяулым Рахматулина жетекшілік еткен ғылыми жобаның нәтижелері қазір институттың тәжірибелік өндіріс базасында тұр. Біздегі жаңағы станок-качалканың айырмашылығы басындағы, мысалы қазіргі дәстүрлі станок-качалканың басында бар дуговая головка дейді ғой, үлкен басын соны алып тастадық. Біздің механизмнің ерекшелігі ол өзі механизм противовестің қызметін атқарады. Сондықтан металл емкісі азайды, сол металл емкісі азайған серінің энергиясы үнемделді. 2 жыл тер төккен ғылыми жобаның жарыққа шығуы Аяулым Рахматулинаның арқасы, дейді әріптестері. Бағдарламалық есептеу, схемаларын қағазға түсіру Аяулымның еңбегі. Айтпақшы, жас ғалым бала кезінен зерттеушілікті армандапты. Анасы өнерге баулып, домбыра үйірмесіне берсе де қос ішекті тартуды үйрене алмаған. Есесіне үйдегі бұзылған құрылғыларды жөндеуге қызығатынмын, дейді ол. Жобаның жетекшісі, ол кісінің енді еңбегі өте көп. Теорияда практиканы ауыстырған кезде қиындықтар болды, өйткені қағазда сызу басқа, жасау барысы мүлдем басқа болып шығады. Байтқанда жалпама өзгеше технологияларды ойластыруға тура келді жаңа. Ертеректе ғылым жолы нәзік жандыларға қол емес деген пікір айтылатын. Қыз келіншектердің отбасындағы мол міндетін меңзесе керек. Алайда қазір ғылым саласында табанды еңбек етіп жүрген әйелдер көп. Зерттеумен айналысамын дегендерге де жол ашық, дейді жас ғалым. Аяулымның жолдасы да ғылым саласында. Екеуі бір ұл, бір қыз тәрбиелеп отыр. Айтпақшы, Аяулым көктемде ақштың Иллинойс университетіне тағылымдамадан өтуге барады. Соңғы кезде осы жас ғалымдарға, осы ғылымға өте жақсы ден қойылды. Сондықтан біздің өзі қазіргі, бұрын бізде тек теория жүзінде қалып қалатын, қазіргі бүкіл жобаны біз тәжірибе үлгісін жасап, тексеріп, арғай жұмыстар жасап жатырмыз. Ол өте жақсы, бізде үкімет жағынан өте жақсы қолдау көрсетіп отыр. Бұрын теория жүзінде жасайтынымыз ғой, фундаменталды болатын көбісі, қазір прикладной жаңағы қолданбалы жағына көп ауыстық. Аяулым Рахматулинаның командасы қазір бие, түйе сүтін кептіру технологиясы бойынша еңбек етуде. Ал мұнай-газ өнеркәсібіне арналған үш сорғы қондырғысына патент алып, қаржыландыруды күтіп отыр. Демек, бірегей станокты өндірісте сынақтан өткізетін күн алыс емес. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, 24 кезет, Алматы.
Елдің көп бөлігінде дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктер 10 облыста тұман түсіп көктайғақ болады деп болжап отыр. Жамбыл мен Шығыс Қазақстан облыстарының таулы аймақтарында қар аралас жауын жауады. Барлық өңірде қатты жел соғып, оның екпіні секундына 25 метрге дейін жетеді деп күтілуде. Сондай-ақ 9 өңірдің тас жолында енгізілген шектеу әлі алынбағандығын айта кету керек. Яғни Ақтөбе, Жамбыл, Атырау, Алматы, Қызылорда, Ұлытау және Шығыс Қазақстан облыстарындағы жолдарда автокөліктердің қозғалысы қиындап тұр. Қазавто жол компаниясының мәлімдеуінше, қазір аталған бағыттарда 191 бірлік техника мен 268 адам жұмыс істеп жатыр. Ал Жаңаөзенде көпқабатты 9 үйдің жағдайы тұрғындарды алаңдатып отыр. Төбесі сөгіліп, қабырғасы жарылған баспаналарда 150-дей отбасы тұрады. Көпшілік үйінде астында қаламыз ба деп қорқады. Қалалық әкімдік бұл мәселеден хабардар ма? Талғат Исламұлын тыңдайық. Екі қабатты үйлер Жаңаөзенде өткен ғасырдың 60-шы жылдары салынған, содан бері толық жөндеу көрмеген. Құлағалы тұрған баспаналардың инженерлік құбырлары дәбден тозған. Апатты жағдайдағы 9 үйдің әрқайсысында 16 пәтер бар. Тұрғындардың дені бұл жерге қаудан қорқып, үй жалдап тұрады. Қазір мұнда тек 2 отбасы қалған. Мына көне үйлер кішкене бір сызық түсті. Сызық түскесін мына үйлер деген жарылып бастады. Жарылып бастады, сосын мына есік ашылмай қалады. Иә, астынан су ағады. Үйде инвалид шалым бар, өзімнің жолдасым бар. Сосын немерем бар. Үші немерем бар, кішкентай бәрі. Қайта енді. Сонымен квартираға кеттік, мен бәрі затымызды тастап. Отырмыз квартира, үй жалдап. Біз жергілікті әкімге жалба жасадық жиналысты. Сосын абласын ойға, олар комиссия барады деді, ешқандай келген комиссия жоқ. Үйіміз деген аварийный состояниеде. Астындағы тұрбалардың бәрі жарылып, су кетіп, қазір деген ішінен ертең жазда бізді отырғызбайды, ис отырғызбайды, шағатын нәрселер отырғызбайды. Апатты үйдің бірінде 10 шақты адам тұрып жатыр. Әкімдіктілердің айтуынша 9 баспананында күрделі жөндеуге болады. Тұрғындардың арыз негізінде тек сараптама жасалып, қорытындысы алынған. Дегенмен қалалық мәслихат ескі үйлерді сүруге шешім шығарды. Олардың орнына жаңасын тұрғызу биыл басталады. Қазір біз реновация бағдарламасын қабылдадық мәслихаттың шешімімен. Бұл реновация бағдарламасы осындай міне күрделі жөндеуді қажет ететін, болмаса жаңағы бұзуды қажет етіліп тұрған үйлерді күреп, орнына инвестор тарту арқылы жаңадан үй салу. Дәл сол тұрғындарға біздер сондай шаршы метр үйін этажын сақтай отырып қабатын, дәл сондай шаршы метрін сақтай отырып орнына үй беретін боламыз. Және ол жұмыстар осы Құдай қаласа міне осы наурыз айында бастайын деп жатырмыз. Жалпы Жаңаөзенде көпқабатты 262 үй бар, соның 26-сы күрделі жөндеуді қажет етеді. Тағы 14 үй жақында сүрілуі тиіс. Апатты үйлерді бұзып жаңасын салуға ниетті инвестор да табылған. Құрылыс аяқталғанша тұрғындарға уақытша тұруға арналған жалдамалы пәтер ұсынылады. Қазір әкімдік қызметкерлері көпшілікпен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, 24 KZ. Жаханнан бірек ақпар. Техас губернатор республикашыл Грег Эбуат 2022 жылдан бері елге Мексика мен шегара арқылы ағылған мигранттарды демократтар басқаратын қалаларға жөнелтіп келеді. Солардың бірі Нью-Йорк. Соның салдарынан қалада ұрлық жасап, қайыр сұрайтын босқындар көбейген. Сондықтан шаһарда коменданттық сағат енгізілді. Ақштағы миграциялық дағдарыс жайлы тілшіміз әңгімелейді. Жалпы Нью-Йоркте 200-ден артық босқындар орталығы бар. Оларды мыңдаған мигрант паналап жатыр. Әзірге төрт орталықта түнгі сағат 11-ден таңғы 6-ға дейін коменданттық сағат енгізіліп, қадағалау күшейтілді. Ережеге сай осы уақыт аралығында босқындарға көшеге шығуға тыйым салынды. Осылайша шаһар басшылығы келімсектер тарапынан жасалған қылмыс санын азайтпақ. Бұл түнде жұмыс істейтін біз секілді адамдарға қиындық туғызып жатыр. Тапсырыс жеткізумен айналысамын. Оны әрең таптым. Жұмыс берушім мені тек түндегі жеткізу қызметіне шақырады. Отбасымды асырауым керек. Енді не істерімді білмей тұрмын. Елдің оңтүстік шекарасын заңсыз кесіп өткен мигранттар Техастан күн сайын автобустармен лег-легімен келіп жатыр. 2 жылға толмас уақытта Нью-Йоркке 165 мың босқын кірген. Қала мэрі Техас штатына шара қолдан алмайды. Қолдан келетіні тасымалдау компанияларын сотқа беру.
Бүгін біздің әкімшілік Техас губернаторының Нью-Йоркке ондаған мың мигрантты тасымалдауға қатысқан 17 компанияның үстінен сотқа шағым түсірдік. Олар штаттың заңын бұзды. Сондықтан бұл компаниялар өздері әкелген мигранттарды күтуге жұмсаған 700 миллионға жуық қаржымызды өтеуі тиіс. Босқындардың көптігінен қалада арнайы панала орталықтары жетпеген соң оларға бірқатар қонақ үйді тіпті кей мектептердің спортзалдарын босатып берген. Бірақ осының өзі мәселені толық шешуге көмектесе алмады. Мыңдаған адам суықта жұқа шатырларда тұруға мәжбүр. Айжан Сыдықова, 24 KZ, Нью-Йорктен. Швейцариялық ғалымдар ақылды протез жасады. Жаңа технология жансыз буындарды оңай қимылдатады. Протезге арнайы сенсор бекітілген, сол арқылы кез келген затты сезіп білуге болады. Құрылғының қаншалықты тиімді екенін анықтау үшін сынаққа қолдарынан айырылған жандар қатысты. Олар заттарды сипау арқылы оның не екенін дәл табалған. Ғалымдар тағы бірнеше тәжірибеден кейін тың технологияны сатылымға шығаруға ниетті. Әзірге тәріміз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.